Медицина университетінде Серік Ақшолақовқа арналған экспозициялық көрме ашылды. Мұнда ұлт медицинасының жаңа бақытын түлеткен тұлғаның қолданған заттары, мадақтамалары мен еңбектері қойылған. Көрменің ашылу салтанатына нейрохирургтың отбасы, үзеңгілес достары мен облыс әкімі қатысты. Көрмен ашудағы мақсат университет түлектерінің еңбегін ескеріп, үлгі ету. Серік Ақшолақов та іргелі оқу орнын тәмамдаған ақ халаттылардың бірі. Өзгелерден ерекшелігі білім жолына ерекше ден қойды. Ұлттық нейрохирургия орталығының негізін қалады. Талай адамның еміне шипа тауып, аяққа тұруына сеп болды. Университет музейінде жасақталған көрмеге тұлғаның 50-ден астам жеке заты қойылды. Болашақ мына қазіргі оқып отқан студенттерге білім алу барысында осы жерде арнайы сабақтар өткізетін болады. Жай ауылдан шыққан баланың еңбектеніп, білімізде сондай бір қажырлы еңбектеуінің арқасында қандай үлкен жетістікке жетуге болатындығы туралы осы жерде бүкіл ақпараттар берілген. Әрине, бұл жерде тек қана Серік Қуандықұлы материалдың бір бөлігі ғана, бұл ары қарай әлі де жетілдірілетін болады. Сондықтан осындай мақсаттағы іс-шара алдағы уақытта да басқа біздің түлектерге де осындай бұрыштар ұйымдастыру жұмыстары жалғасатын болады. Мұражай таныстырылымы барысында Серік Қуандықұлының студент кезінен бірге жүрген достары сөз сөйледі, естеліктерімен бөлісті. Облыс әкімі де ізгі тілегін жолдады. Орта Азияның мемлекеттерінің адамдары келіп емделіп жатқанын мен жақсы білемін. Германиядан келіп емделіп жатқандар бар, Америкадан келіп емделіп жатқандар бар. Бұл біздің осы медицина саласындағы бүгінгі жетістіктерімізді мойындағандары мойындатқандарыңыз екен. Мойындатқан өзің енді. Сондықтан бәрі құтты болсын. Бір ауылын толтырып айтатын ерекше ақтөбенің орны бар. Содан бірақ сенің орның енді ерекше. Амандықта болайық. Университет басшылығы еңбегімен биікке көтерілген түлектерін ескерусіз қалдырған емес. Оқу орны музейінен Намаз Ізімбергенов, Раиса Күзденбаева секілді тұлғалардың да көрмесін көруге болады. Енді міне олардың қатары Серік Ақшолақов еңбектерімен толықты. Осындай құрметке бөлеген үшін ақ халатты университет басшылығына алғыс білдірді. Университетті оқып жатқан жастар бар. Сол жастардың ішінде әлі де талай елге қызмет ететін жақсы бірікті дәрігерлер шығады деп ойлаймын. Рахмет үлкен, шын айту керек, тебіреніп тұрмын. Себебі өз елімде, өз оқыған жерімде мынандай құрметке бөлену мен үшін үлкен бақыт. Шара соңында медицина ғылымдарының докторы оқу орнының белсенді студентінде 1 миллион теңгенің сертификатын табыс етті. Назырке Өтеген, Досжан Жасланов, Ақтөбе телеарнасы.